Ақтөбе гуманитарлық колледжіндегі математика және ақпараттық жүйелер бөлімінің МК 405 топ студенттері елімізге енгізілген төтенше жағдай кезінде біз үшін өз жұмыстарын жалғастырып келе жатырған медицина және полиция қызметкерлеріне, сонымен қатар ұстаздарға алғыстарын білдіреді. Біз сіздерге бас иеміз. Қиын қыстау қилы заманда, не болмаған байтақ даламда. Тарихтағы талай боранда мың жанып, мың өшкенбіз. Қашан от пен суға түспедік, бақыт үшін бәрін істедік. Бірлігіміз бойға күш беріп, сан сынақты кешкенбіз. Күлтегінбіз, қаған білгенбіз, құламаған елміз мүлде біз. Көк аспан мен көк ту астында күн сөнгенше біргеміз. Қыран қазақ берік іргеміз, құламаған елміз мүлде біз. Әлі бізде алар асу көп, бәріміз де біргеміз әлі. Құрметті достар, дәл қазіргі қиын сәтте үйде отырмай, халықтың игілігі үшін жұмыс жасап жатқан медицина қызметкерлеріне алғысымыз шексіз.